вирус өте төзімді, әртүрлі мутацияға ұшырап жатыр. Өзінің айналада қоршаған айналаға тұра алатындай қабілетін әр өзгерген сайын күшейтіп жатыр. Міндетті түрде сақтық шараларын сақтаңыздар. Ол көпшілік орындарға бармаңыздар. Үйдегі қарт 65 жастан асқан адамдарды үйден шығармауға тырысыңыздар. Хроникалық ауруларыңыз бар болса, қазір медициналық ұйымдардың барлық жерлерінде науқастар арасында, дәрігерлер арасында ауру тіркеліп жатыр. Жедел жәрдем арқылы шақыртып, сол арқылы тексеруден өтіңіздер. Сонымен қатар қазір жоспарлы қабылдау ауруханаға тоқтатылды. Жоспарлы жатқызылу тоқтатылды. Сол себептен тіпті қатты денсаулығыңыз қатты болған жағдайда ғана қаралыңыздар. Сақтық шаралары ол маска киіп жүру міндетті түрде, қолды өңдеу, жеке бас гигиенасын сақтау. Барлық жерде өзіңіз ғана емес, басқа адамдардан да соны талап етіңіздер.